Мына қызық видеоны қарашы. Тауысқанша қарап отырамын. Сабақ оқыдың ба, балам? Қазір, мама, кішкене телефон қарайыншы. Жарайды, интернет өшіремін. Жоқ, мама, күте тұр. Болды, өшіп қалды. Мама, интернет жоқ. Неге өшіресің? Үйде интернетсіз де өмір бар, балам. Қалайсыңдар? Не істеп жатсыңдар? Бала интернетсіз 10 минут өмір сүріп жатыр. Шынымен бе? Иә, қиын емес. Сыртта балалар доп ойнап жүр. Барып ойнап кел. Допты маған бер. Менде, қара, жақсы соқтым. Иә, тағы бір рет. Мама, ертеңде интернетті өшіріп қойшы. Жарайды, балам. Рахмет, мама. Иә, рас қой. Дұрыс айтасың, балам. Әрине, өмірдің өзі қызық.